Барлықтарыңа сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Мике. Әдеттегідей, сол баяғы қалай болушы еді. И потом бүгін менде ешқандай озвучка жасамаймын. Мен алдында менде қауымдастық деген ашылған болатын, и потом ол жақта бір ақ дауыс болды. И білемін ол кім екенін, Аникуш, басқа ешкім емес. Бұл достар маған 200 подписчик болғандықтан берілді. Көп көп рахмет, Ютуб, саған. Сұрамасаң да береді ғой, рахмет көп көп. Және де менде Ютубта видео шықпай жатыр. Мынау бір күн бұрын шығыпты, бәрі шортс қой, бәрі дым болмайды. Ал мынау бізде видео кәдімгі 7 күн бұрын шыққан. Ужас қой бұл дейтін. Бірақ та менде оған мүлдем уақыт болмай жатыр. Неге десеңдер, менде қосымшалар жан жақтан қырып жеп жеп жатыр, зерделі бар ана жақта, и мен оның барлығына үлгере алмаймын. Сабағым да бар бір жақтан. Мен еще екі қосымша, бір сабақ, и потом Ютубты да алып жүру маған өте қиын. Және де ол жақтан да тапсырмаларды да үйіп төгіп береді. Және де менің любой видеома кіріп, «соңғыла» деген сөзді ести аласыңдар. Сондықтан любой видеома кіріңдер, и потом «соңғыла» деген дыбыс шығады, әрине, Тик Ток видеоларының, басқаларының бәрі. Және де менде Тик Токтан да видеолар бар. Қазір сендерге өзіне де көрсетіп кете салайын по приколу. Тик Токқа кірейік енді. Ойбай, че? И потом, мінекей, мына жерде менің де Тик Тогым бар, и видеолар көргілерің келсе, көріп кетіңдер. Бұл жақта мен өзімнің нелер саламын, өзімнің видеоларымды. Короче, Ютубтағы видеолар, басқа ешқандай айырмашылығы жоқ. Анда санда мына жақта даже өзім сериал қойып қойдым мына жақта, Родамикс. Ойбай, ойбай, не қыл деді, құрсын. И потом я мына жақта менде екі ақ подписчиксіңдер. Мына жақта өздеріңе көбейтсеңдер болады жазылушыларыңды. Иә, менде бұл видео қысқалау болып қалды, бірақ та мен бұл жақта сендерге барлық проблемаларымды айтып шықтым. Жақсы, менде оған істеп отыратын уақыт жоқ, сөздік жаттау керек ағылшыннан. Жақсы, онда сендермен бірге болған Мике. Алдағы уақытта видеолар шығып отырады. Енді оның нақтысын білмеймін, бірақ та осы жолы жаңадан видеолар шығады. Және де мен Ютубта 300 жазылушыға жеткізіп тастайықшы немесе 250 жазылушыға жеткізіп тастайық. Өйткені менде осы жаңа жылға шейін мен 500 жазылушыға жеткім келіп жүр. Сондықтан барлықтарың каналға тіркеліңдер, тіркелмеген болсаңдар. Және Тик Токқа да тіркеліп кетіңдер. Енді сендермен бірге болған мен, Мики. Сау болыңдар.